Bağırım, taksi şakırdın ba, davay otur. Ha? Yo, maya, men dege ne, men normalin taksi şakırdın ba, sen kimsin? Davay otursay, men koy. Endriverde Ержан деп шығып тұрмас, ол мен ғой. Ержан? Ержан, нақта суретің вообще басқа адам ғой. Не, енді мен ерлі жүргізуші айналған кезде менің деген терім жоқ болып кетеді ғой. А, мен отыра берейін ба енді? Е, отыр дес басты кетірме. Сен қайсал отырып көрейік ал достар. Май өртеніп кетпейін ба мен? Ал өртеніп кеттің ба? А, жоқ, өртенген жоқпын, базар жоқ. Давай кеттік. Sen kaç yerge baram demedin mi? Sen plaj jaqqa jayşa baratırsın mı? Davay seni plaj jaqqa alıp baray. Ne sağa? Ne. Yuma, yürü sürgüsü baratan. Biz degen jürüp kayatqan kezde aynalamızdağı mäşinlerdiñ bäärin ağır aspan qara uşırıp baratırsız ğa özüñizdiñ qattı kayatqan skorostıñızdiñ kesirinen. Bağırım, sen degen meniñ otbasımdı görmedin ğoy olardan qaytıp aydaytanın. Meniñ otbasım mä, sizdiñ otbasıñız bar ma ne? Ne konechno, meniñ de papam bar, meniñ de mamam bar, meniñ de atam bar, meniñ tipti atamnıñ papası bar ğoy meniñ. Atamnıñ papası. Tak, dostlar, papañnıñ papası ata bolat. Al atañnıñ papası kim bolat, bilesizler mi? Komentariy yazıp ketiñizdeş. Men bilmeyim atamnıñ papası kim eken. Bilem ğoy, biraq anday kaka diman, tata diman sonday bir deñe özlerinin sözleri var, sol jağı men bilmeyim. Oñbağandar ketiñ joldardan iye. Oy, oñbağandar dese. Jaraydı seni birinci deñe apart tastayım men deñe jağalo jaqqa qaray, sodan keyin barıp köre bereriz ar qaray ne bolatın de. Айтпақшы есімің кім болады, таныспадық қой біз деген. Менің есімім Франклин болады. Ааа, танысықпай қал, ендеше Франклин. Мен айтпақшы, менің деген дос балдарым жүрген шығар сол пляж жақта. Немене, сіздің дос балдарыңыз бар ма не? Конечно, менің құбыжық деген сайын ешкіммен араласпайды деп ойлайсың ба? Менде адамның ой қалай болмасын, менде достарым бар, отбасым бар, мамам бар, папам бар, татам бар, әкем бар, кәкем бәрі бар ғой менің деген отбасымның. Қайдан білейін, мен деген таң қалып едім жалпы. Маған деген индрайверді Ержан мынандай Toyota Camry-мен комфорт келеді десе, мына кешір енді елестіруші, бірақ та салонның деген бұты шығып жатыр ғой. Главное, таксиға кетсек болды ғой. Мен негізінде мотоциклмен жүретін едім, жақында осы механика осындай көлік алып едім. Содан кейін барып жүретін болып кеттім ғой осындай машинада үйреніп жүрмін әйтеуір. Так, достар, сіздер де дәл қазір төменге түсіп арнадарға лайк басып кетіңіздер, сонда сіздерде де алдағы уақытта менікіндей көлік болар деген үміттенемін. Енді менікіндей аяғы өртеніп жатқан көлік емес, әрине нормальный көлік болады деп үміттенемін бар ғой. Қай жерге қарай тұрайын, Франклин? Кішкене ар жақтан тұрғызып жібересің ба? Проблемасы жоқ, ар жақ болса ар жақ. Так, маған деген шынымен де айтпақшы, мен өзімнің елес жүргізуші достарым жүрген шығар осы жерлерде де қарауым керек пе еді менің? Білмеймін, жарайды, кете берейік. Оп, ана, оп, хоп, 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 так, мынау екен ғой парковка. Ойбай, парковкадан өтіп кетейін деп жазадым. Оп, ана, шөп, қап тұра алмай қалдым сәзеке. Әлі үйрене беру керек маған парковка идеально тұруды. Болды ал, Франклин. Пожалуйста, шыға берсең болады. Қайсал, шығып көрейік. Е-мое, елес жүргізуші, е-ма. Рахмет, рахмет, міне саған мынау ақшаң бар ғой, давай те мен кеттім бар ғой. Кеттім дегенде кішкене күте тұрмайсың ба? Менің деген қазір дос балам бар еді, бір екі үш дос балдарым бар, солар да келеді. Уақытың бос болса, мен сені өзімнің отбасыммен таныстырайын. Мәссаған достар, қалай танысамыз? Елес жүргізушінің папасымен, атасымен, мамасымен отбасының барлығын көреміз бе? Базар жоқ қызық екен де. Жай, бірінші енді отбасыңмен танысқанда деген достарыңмен, сосын папаңмен, атаңмен танысайық. Давай, давай. Бірақ неге папа мен атам? Не дегенмен видеоның аты солай аталады ғой, сол үшін ғой. Жарайды қазір. Так, достар, менің деген мына жерде елес жүргізуші досым кездесейік деп еді маған. Қалай болмасын, кездеспей келді бізге көп болды, кездеспесек болмас, құрсын, ұят болып кетер. О, мінекей, өзінің көлігінде көріп тұрмын. Қалайсың, братан? Ассалаумағалейкум. Жағдайың қалай, жақсы ма барлығы да? Брат, жақсы барлығы да. Мәссаған, мыналар шынымен де елес жүргізушілер ғой. Мен деген елес жүргізуші жалғыз бұл жерден бір құбыжық деп ойласам, мәссаған, сонда мынаның папасы, аталары кім екен? Мәссаған, олар да өте-өте күшті бір адамдар сияқты ғой. Жатам, жайша жүрсің ба? Нормаль ма? Қолың бос па еді? Қолың бос дегенде бір өте-өте қауіпті қылмыскерді ұстап келіп едім мен деген. Содан кейін саған қарай жолығуға келдім, кешігіп қалсам кешір айналайын. Нормаль, түсінемін ғой мен. Мен де сондай жұмыс жасаймын ғой. Достар, егер де білмесеңіздер, елес жүргізушілер деген зат андай жұмыс жасайды ғой, андай өте-өте қауіпті қылмыскерлерді полицияға ұстап береді, сондай жұмыс жасайды ғой. Мәссаған, сонда мынаның папасы да атасы да сондай жұмыс жасай ма? Бауырым, сен менің артымда тұрып не айтып тұрсың? Бізге кішкене қасымызға келіп айтпадың ба? Маған айтып тұрсыз ба? Ол деген индрайвердегі пассажир ғой, мен деген оны өзімнің отбасыммен таныстырайын деп едім. Солай ма? Жарайды, жолдарың болсын, алдағы уақытта кездесерміз. Вообщем деген айтқаныңды қалдырмай келейін деп едім елес жүргізуші, әйтпесе былай деген жұмыстарым бар еді. Рахмет, рахмет, брат. Әйтеуір ұмытпай хабар алып тұрғаныңа рахмет. Әйтпесе басқа елес жүргізушілер хабар алмайды мені. Жұмыс жұмыс деп кетіп қалады.
қалдық қой біз. Жарайды, давай елешірігіші, кезескенше. Так, мен деген енді тағы да бір спискім бойынша 5-6 қылмыскерім бар, сол 5-6 қылмыскердің барлығын ұстап алайын. Одан кейін барып, егер уақыт қалса, қайтадан кездесеріміз елешірігішімен. Так, давай, Франклин, кет, отыр. Мен сені деген ең бірінші досымды көрдің. Енді мен сені деген өзімнің папаммен таныстырайын. Мен саған елешірігішінің папасымен танысатын боламыз ба? Базар жоқ, базар жоқ. Елешірігіші, шұғыл шаруа, өте-өте қауіпті қылмыскер сенің айналаңда. Оны ұстат тезірек. Ой, мая жұмыстан хабар келіп отыр ғой. Франклин, қолың бос па? Жалпы бос еді. Жүр кеттік, бір апасын қылмыскерді ұстап кетеміз ендеше. Мен саған жұмысыңыз қызық сияқты ғой сіздің. Давай отыр көлікке кеттік, қуамыз оның артынан. Так, хөп, көлікке отырып алайық. Опа, ия. Давай отыр, Франклин, бол бол бол, ана өте-өте қауіпті қылмыскер қашып кетуі мүмкін. Я, міне-міне, қазір-қазір кетірім, кетірім. Хоппа, кеттік ал. Мен саған елешірігіші шынымды айтайын, мен деген мына мәшинеңнің ішінде отырып отырып, мынандай шыста салонның бытыс шығып жатса да үйреніп кеттім бар ғой. Хе, конечно. Мен көлік айдап үйреніп жүр едім, маған механик айдап үйретесің ба елешірігіші? Не, менде уақыт жоқ просто. Уақыт табылса айтамын ғой қалай. Қарап отырсаң болады қазір сцепление анау мынау газ қалай басылатынын түсіндің бе? А, иә, иә. Кеттік, қауіпті қылмыскер осы жерлерде дейді. Бізге деген оны ең бірінші қуып ұстап алмасақ, басқа вариант жоқ сияқты ғой бізде дегенде. Так, қай жерде бұл екен ол? Қай жерде болуы мүмкін ол жаңағы қауіпті қылмыскер? Ойбай, мен деген встречныйға шығып кетіппін ғой. Жарайды, кешіндер, кешіндер. Хоп, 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 хоп. Ал, кеттік. Хоп, хоп, хоп. Шығыңдар жолдан кетіңдер. Так, қауіпті қылмыскер деген қай жерде жүр екен, а? Іздеу керек, іздеу керек. Хоп, осы жерде бір патрульдама тұрайық. Менің деген отым тым көп вниманияны бөліп жатыр маған деген өзімнің отымды өшіруім керек бар ғой. Оп, қазір отымды өшіріп тастайын. Ой, енді нормально. Просто егер де қылмыскерлер менің кім екенімді біледі де, егер де менің отымды байқап қойса бірден қашып кетеді да. А, дұрыс дұрыс, елешірігіші. Потом мына қылмыскерді ұстағаннан кейін папаңмен танысамыз ба? Иә, папаммен танысамыз. Так, оп, мәссаған көліктің бытыс шығып кетіпті ғой. Қазір мен деген былай жүруге дайын болып тұрайын, нақтан жүзіп өтіп өтіп кете қоятын шығар қазір ол қылмыскер кім екен вообще. Оп, мынау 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 дәл маған деген хабар келмеді, ол деген осындай қызыл затпен кетіп бара жатыр деп бар ғой. Е-мое, қалай қалай дейді мынау мәшінде. Мә, саған осы ма ең қауіпті қылмыскер деген? Білмеймін, ең қауіпті емес шығар, бірақ та қауіптілердің біреуі ғой. Ағандай кім мынаның ішінде отырған? Е-мое, мынау немене бәле, мынау самурай ма біреу отыр мынаның ішінде? Базда жоқ, танымайсың ба Франклин, мынандай самурай таныстарың жоқ па еді? Хо, білмеймін, ондайды бірінші рет көріп тұрмын самурай таныс дегенді. Жарайды, кете берсін. Так, ал кеттік, ал артынан қуайық. Ой, ойбай, ойбай, не деген мықты айдақ қой. Поворотттарға әдемі кіреді екен, не де болса. Үйренген кішкене, ойбай, кішкене хабар, мәшіннен хабары бар мәшін сияқты да. Хоп, хоп, мына достар көріп тұрсыздар, ойбай, кешірсіздер. Міне, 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 осы деген қызыл мәшінге деген артынан қалмау керек маған. Осылай менің жұмысым осылай өтеді. Жұмысыңыз күшті сияқты ғой. Қайдан білейін, бірақ та басқа жұмыс істеп көрмедім ғой, мен оны қайдан білейін. О, скорость салды ғой мынау деген. Давай, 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 қашып кете алмайсың сен менің. Хоп, хоп, ана ұстап аламыз қазір оны достар. Хоп, уах, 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 уах. Әдемі құлап кетті ғой, осы шансты пайдаланбаймыз ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Мен деген қазір мәшінімнен шығатын болсам, қайта отырған кезде двигатель деген қызып болмайды. Мен деген өзімнің проблемаларым бар негізінде бар көліктің. Сондықтан да ең бірінші бірін жақсылап тұрып тоқтатып алу керек. Так что пока что өйстіп өйстіп қарай тұрамыз. Хоп, хоп, мында келін, да келін, да келін, да келін. О, о, мына көліктің исін сезіп атсың ба? Мына көліктің бензин таусылып отыр. Мә, солай ма, менің мұрным ес сезбей жатыр? Менің мұрным спокойно ес сезіп тұр. Мына көліктің деген заты таусылып жатыр. Опа, ана бензині таусылып жатыр, сол үшін де мынау соғылып жүр аняха мыняха. Мында кел, қазір тоқтау керек, өзі бар ғой. Артына главное қалмай жүре беру керек, соңында өзі тоқтайды. О, тоқтап жатыр мынау. Иә, тоқтайын деп жатыр. Аңғарыңдар, ар жақта өзі деген полицейскийлер артымыздан келе жатыр ғой. Міне, тупикке кіріп кетті, тоқтады. Не істейді екен енді? Көлігімді былай былайынан қойып қояйын, менің үстімнен аттап шығып кете алмайтындай қылып. Опа, ана міне ең қауіпті қылмыскердің қасында тұрық. Хап, мына оңбаған менің қашып кететін жолымды бітеп тастады ғой. Жарайды. Все, давай, Франклин, отыра берсең болады, сендегі өйтіп қатты төбелесе алмайтын дала сияқтысың ғой. Өзің төбелесем мынаумен. Бері кел, сен оңбаған самурай. Менің самурай екенімді біледі екенсің ғой. Кел ендеше. Менің самурай екенімді білген соң мен сен үшін өз өзімді тоқтатып аямайтын боламын мен сені. Ал, скелет дайынсың деп ойлаймын мен бар ғой. Басың жолып түсірем қазір. Қайсал достар, мен қараңшы, қарағым кетіп бара тұр ғой. Тек маған деген безопасный жерге шығып алайыншы, қазір деген жоқ төбелес болады сияқты бар ғой. Хоп, тек міне мынаның үстіне, мынаның үстіне, міне міне бос жерге қарай келейік та. Хоп,
Не қарай тұр олай, осы сен нормаль орай, мен ананы көріп тұрмын, бірақ ол мені көрмейді. Так, ей, достар, мәсі саған мұнаның қолында қылышты көрдіңіздер ма? Емі, мұна қылыш деген мүмкін емес, мұна қылыш деген маған өте-өте таныс қылыш қой. Аңырым, достар, мұна қылыш сіздер де білесіздер. Емі, ненің қылыш етін, есіме түсіре алмай отырмын. Ана қараңдар, емі, мұна қылыш деген өте-өте таныс қылыш қой. Ол қылыш мұнаның қолында не істеп жүр, а? Мәсі саған сенде де оттың күші бар ма? Әрине бар, қалай болмасын мен деген огненный самураймын ғой. Көрсетем қазір саған. Огненный самурай техникасы. Заряд. Ал дайынмын мен. Отты басқаратын отты басқарып білсе, бұның үстінен жоғарыға қарауға болмайды. Ал дайынсың деген үміттемін мен. Бұлай қарасам сен жаман адам емес секілдісің, сенмен төбелескім келмейді, бірақ та өзің аман қалу үшін сенмен төбелесуім тиіс менің. Огненный торнадо! Ойбай, ойбай, не деген күш мұна олғасын? Ойбай, ойбай, мен деген қайқа лақтыр жүгірде. Мен қашып кеткің келді ме? Мен саған жол бермеймін менің қашуға. Онда кел оңбаған. Хө, мені жатыр кезің, тағы да. Огненный торнадо! Огненный торнадо! Мен деген оттың күшімен кезелген мына огненный торнадоның кезеленшіден шығар аламын. Хө-хө-хө. Әрине қасындағы адамдар да қосылып кетеді, бірақ та главное, огненный торнадо техникасы іске асса болды ғой, не саған? Ша! Әрине, сен деген қалай болмасын елес жүргізушісің ғой, мен деген сенің елес жүргізуші екеніңді білемін. Так что сен просто так өледі деген үмітте емессің бір ғой. Не саған тағы да. Жарайды, ендеше тағы да мен қайда қарай кеттің ана. Осы менің огненный торнадо техникамның бір жаманы бар. Өзімнің лақтырып жүрген адамның қай жерге қарай ұшып кеткенін бақылай алмай қаламын. Ең басты минусы сол деп ойлаймын. Огненное чистилище. Не! Не! Не саған! Не саған! Не! Не! Не саған! Так, не істеп, неужели бұлар болған осы ма не? Жарайды. Огненное чистилище! Жо, шуатсың ғой, значит сенде әлдеде күшің бар. Чистилище, не саған. Так, қайда, осым болды ма? Так, болған сияқты шынымен де бар ғой. Жарайды, ендеше мен деген. Қайда еді көсере көлігіңді алып айдап қашып кете қояйынды. Иә, мен ойламап едім, елес жүргізу үшін былай тез жеңіп тастайтынын. Жарайды, жеңіп тастасам мейлі ғой. Өзімнің көлігіммен қашып кеткенім жақсы еді, бірақ та мына ананың көлігіне бензині көбірек. Мәссаған достар, мен не сен қарап отыра берейін бе? Так, кеттік ал көлігіне отырып алайық. Хоппа, бар ма екен? Иә, әрине бар ғой. Мынаның көлігінде болмаса басқа кімнің көлігінде болады, а? Мәссаған достар, мына көлік маған... Мына көлік менің айтқанымды тыңдап отқан жоқ, өзімен өзі жүріп бара тұр ғой. Мына қараңыздар достар, менің деген аяқ қолдарым қимылдап отқан жоқ, көлік өзімен жүріп бара жатыр. Мына қараңыздар, менің деген машина машинаны ұстап отқан жоқпын. Бірақ та қараңдар, көрініп тұрған шығар сіздерге. Көлік өзімен өзі жүріп бара тұр. Мүмкін емес, ей мана, көлік мені қай жерге қарай алып жатыр? Ей мана, мен елес жүргізуші тірі ма не? Ей мана, елес жүргізуші мені мына қайын алып келді ғой. Қап, оңбаған. Жарайды, мен сені мана жеңіп тастадым, қазір де жеңіп тастаймын. Сен менің не үшін елес жүргізуші деп атайтынын білмейтін сияқтысың ғой да. Жарайды, мен саған сабақ берейін ендеше. Саған кәдімгідей сабақ беру керек екен. Карающий взор. Құтқарыңдар, құтқарыңдар. Карающий взор. Е-мое. Не саған. Мен әрине қуанғаны болмайын, бірақ та менің карающий взорынан әлі де ешкім де қашып көрмеген. Не? Соны ұғып ал. Файербол! Файербол! Не саған? Не саған? Не саған? Не саған? Давай, қайда қарай қашып баратсың? Емі, менен бұлай оңайшылықпен қашам деп ойлайсың ба? Бергел! Ба, бергел! Не саған? Уже қашу поздно. Давай, тұр, карающий взор! Ема, не болып отыр болғы? Карающий взор, бұл деген елес жүргізушінің ең мықты қаруы. Кез келген қылмыскер карающий взордан мен тірі қалмайды. Жағдайың біткен секілді де, ұстап алыппыз ма? Жарайды, енді мынаның үстіне, мә, айтпақшы, Франклин қайда екен? Осы жерге қарай тастап кете беремін мен бар ғой, менің полициялар өздері келіп ұстап алады, главное ең опасный қылмыскерді ұстап бердім мен. Франклин қайда? Ебайы, мен деген Франклинді өзімнің отбасыммен таныстырамын деп ұмытып кетіппін ғой. Так, Франклин қайдасың, а? Франклин, осы жердесің ба? Ой, жүр екенсің ғой, Франклин.
Ема, еле жүргінші братан, ё-майо. Ана адам шыққан кезде мен ойлап едім, мә, саған не істеймін, жеңіліп қалған сияқтым, өлтіріп тастамай ма деп шошып кеттім ғой кәдімгідей. Тәй, уайымдамай қойсаң болады. Менің жұмысым деген кезге келген оңбайған ұстап беремін ғой. А, айтпақшы енді папаңмен кездесеміз ба? Қазір кездесеміз. Менің деген папам да осындай қылмыскерлерді ұстау жұмысымен айналысады. Қазір әлгі деген ана от самурайының қасына қарай барайық. Сол от самурайының қасына қарай келеді. Мен деген мынандай апасын-апасын қылмыскерлерді ұстап беремін. Ал менің папам деген оны полицейскийлерге алып кетеді ғой. Қазір күте тұрайық, өзі де келіп қалады. Тек, еле жүзуші қайда екен? Ой, еле жүзуші балам қайдасың? Тенбе мынау, ой, өзіңе тұр екенсің ғой. Көргеніме қуаныштымын, еле жүзуші. О, тағы да бір затты ұстадың ба? Қылмыскерді. Иә, папа. Осы ең апасын қылмыскерді сенесіз бе? Мынау деген отты басқарды ғой. Мен таң қалдым. Мені отты басқаратын адам ба? Қызық екен. Мәссаған достар, елін жүргізушінің папасы мынау болып тұр ғой. Сонда атасы сосын атасының папасы қалай көрінеді екен, а? Мынауың кім қасыңда отырған? Жәп, досым деп айта берсең болады. А, жарайды. Ей, тоқта, тоқта, тоқта. Мына қылыш. Ё-майы, достар, білесіздер ме? Жын жоюшылар Ренгокудың қылышын білесіздер ме? Мынау деген соның қылышы ғой. Мынауың қалай сонда? Ренгокудың қылышын ұрлап кеткен бе? Бірақ та папа ол, Ренгокудың қылышын ұрлағанның өзінде де ол оттың күшін басқарды ғой. Меніңше бұл бәлкім Ренгокудың атасы, немесе папасы, сол атасының папасы сондай Ренгокудың ағайыны сияқты. Расында да дұрыс айтасың, балам. Жарайды, кете берсең болады, мынаны маған тастай бер. Өзім барлығын чики-чики қылам. Иә, жақсы ал, папа. Міне, Франклин көрдің бе, менің папам деген осы. Так, жарайды, енді деген мен сені атаммен таныстырайын бар ғой. Әлгі деген жұмыс кішкене бірталай уақытымызды алып кетті, бірақ та уайымда мен саған атам деп көрсетем. Так, менің атам деген таулы жерлерде тұрады. Видеоны көріп жүрсің бе, ана Кинг-Конгтардың жері бар ғой, сол Кинг-Конгтардың жеріне жақын жерде тұрады менің атам бар ғой. Ал, кеттік. Айтқандай, менің атам деген негізінде адамға қатты ұқсамайды. Ема, елі жүріп шынымды айтсам, сендерде адамға қатты ұқсамайсыңдар ғой. Ой, бізде деген әйтеуір екі аяғымыз, екі қолымыз, басымыз бар ғой. Бірақ та менің атамды көрсең қазір, жарайды қазір, атамды көрсетейін, сол кезде де өзің таңғалатын шығарсың. Тәй, қай жерде едім? Біз, ұмытып қалдым ғой. Біз тауға қарай барып келдік қой, тауда болмадық атаң. Значит, ана жақта ұйықтап жатқан шығар қазір. Опа, ойбай, мына трасса ұзын екен де. Ё-майо, сенің көлігің жағдайы жете ма? Мәссаған, біз деген бірталай газ бензинді құртып тастадық, мына жол ұзын, тембөлі сенің мәшің бітіс шығып жатыр. Сен білмедің ба, менің көлігім деген газбен емес отпен жүреді ғой. Қалай сонда отпен жүреді? Конечно, қара менің қазір көлігімнің артын қара. Оп, мінекей көріп тұрғандай менің көлігім деген отпен жүреді. Осындай типі азот сияқты ғой. Көп негізі менің көлігімде күшім деген. Танысық бай, мінекей бұл менің атам, мынау менің. Саған, мынау сенің атаң ба? Йо, майо, достар, елі жүргізушінің атасының түрін қараңдар. Ассалаумағалейкум, атасы, елі жүргізушінің қалайсыз? Қайсы мына менің иқымды бөліп отырған? Ойбай, кешір. Уайымдама, Франклин, кешірім сұрап керек емес, менің атамның құлағы дұрыс естімейді. Қанша айтсаң да ол деген қазір 4-ші, 5-ші попыткадан кейін естиді не айтқаныңды. Солай ма? Әй, ата! Менің досым сенімен амандасып тұр. Не істеп тұр? Амандасып тұр. Артымды қысып тұр дейсің бе? Әй, амандасып тұр деймін. Амандасып тұр дейсің бе? Ойбай, уағалейкум ассалам, қалайсың бәлем? Барлығы жақсы ғой. Барлығы жақсы деймін. Бәрі қасқыр дей ма? Жоқ, бәрі жақсы деймін. Бәрі жақсы дейсің бе? Ойбай, айналайындар, қайсы былай тұрыңдар, мен тұрайын құрсын, мағадан бері жатырмын, бір екі рет тұрайын. Жәр, былай қарай шық, Франклин, қазір менің атам тұрып алсын. Оған деген бірталай орын керек болады тұру үшін. Опа, дик, давай шық, Франклин. Йо, міне, шықтым, қазір, опана шықтым мен. Ойбай, мен деген былай жүрмегелі қаншама жыл өтіпті, Уатымды қосып қойын, ойбай, құрсын. Бір тала жасқа келіппіз ғой бізде. Баяғыдай секіріп жүріп қалыпты ғой. Әйтеуір деген орнымнан тұрып, және деген отымды қоса алатындай жағдайға жетіп жатыр, мен соның өзінің өзі қуаныш емес пе? Йо, қуаныш қой, ата. Әй, балам, немерем, елеші, сен өзің жағдайың жақсы ма? Йо, ата, барлығы жақсы ғой. Әй, бізге деген неге келіп тұрмайсың ба, табажы пәрден кешіп кетесің бе? Йо, ата, келіп жүрміз ғой, келдік қой. Қашан, сен екі күн бұрын келдің ғой соңғы рет, күнде кел маған. Жарайды, ата.
Мәссаған мен еле жүргізушінің атасы мынандай негірдес келет болады деп ойламады мен бар ғой. Ал егер папасы андай кішкене бой үлкен болып, ал атасы мынандай болса, сонда атасының папасы қандай болады екен еле жүргізушінің? Көргін келеді ме? Конечно, көргін келеді. Ай, мына жерде біреу мені шақырды ма, не болды? А, айтыңдар ал не болды? Ой-ой бай, ей балам. Не істеп жүрсің, жатпайсың ба? Болмайды ғой саған тұруға. Ай, папа, енді жатпасам не істеймін мен деген жатып-жатып деген шаршап кеттім. Мәссаған достар қызы екен де мынау деген, міне мынандай елі жүрілші мына не еңірдес келетін папасы оған. Қай ондайыңдар, давай, бар давай, айтқан тыңда. Айтқан тыңда да бар, ұят бар. Я, жарайды папа. Ой, немерем, ой, не істейсің сен, өзің қалай жұмыста жүрсің бе? Не, ата, жұмыста жүрмін. А, болды ғой, тастама жұмысыңды, бізде сол жұмыс қой адам болған. Я, мінекей танысықпайыңыздар, бұл Франкли, бұл менің досым. Танысықпайыңа рахмет, ассалауму алейкум. Мәссаған мынандай болады деп ойламаппын, мен бар шынымды айтсам, еліс жүргізушінің отбасы деген базар ғой. Сонда еліс жүргізуші сенің мамаң, достарың, типа папаң достары, сондай отбасың бар ма? Я, менің деген мамам бар, мамам қайда жүр екен, білмеймін, папам қасында жүрген шығар, екеуі бірге жұмыс жасап жүрген шығар. Оны да көреміз бе? Оны деген потом басқа күні көрсетермін. Мәссаған достар, арнада тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Осымен бүгінгі видеомыз бітті.